Сағынамын көздеріңнің қарасын, жалғайтын сезімдердің арасын. Қалайша ұзап кетіп барасың мейлі. Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, тағы да Кука. Бүгін біздер «Сағынамын көздеріңнің қарасын» деген әнге разбор түсіретін боламыз. Видео басталмастан бұрын лайктарыңызды басып, арнаға тіркеліп кетіңдер. Ал ендеше, оның аккордтары былай: АМ, GM, ЕМ, АМ. Ал қайырмасына келетін болсақ, қайырмасы F, G, Е, АМ. Осы өйстіп қайталанып кете береді. Ал айтылуына келетін болсақ, былай: Есірткідей қаннан жар болдым ғой табылған, сүйіп өтем тек сені, есе алмайын. Сағынамын көздеріңнің қарасын, жалғайтын сезімдердің арасын. Қалайша ұзап кетіп барасың мейлі. Видеоны лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңдер. Аккордтарын айттым. Сіздермен бірге болған Кука. В общем, давайте. Онжи KZ, ey, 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 Онжи KZ, ey, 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 Онжи KZ, ey, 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 Онжи KZ, ey, бәрін тесет, ey, Онжи.